Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге люля кебапты үй жағдайында жасауды көрсетемін. Бұл түскі асқа, кешкі асқа таптырмайтын тағам. Ендеше каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып қойыңыз. Ең алдымен бізге 500 грамм тартылған ет керек. Және де 2 үлкен пияз, 1 сарымсақ. Осының барлығын өте ұсақ қып тураймыз, немесе осылай үкіштен өткізіп аламыз. Енді дәмдеуіштерімізді қосамыз. Бұл жерде 1 шай қасық паприка, 1 шай қасық куркума және 1 шай қасық кез келген өзіңізге ұнайтын дәмдеуіш. Мен шашлыққа арналған қостым. Енді 3 ас қасық панировочный сухари қосамыз. Және дәміне қарай тұз, бұрышын салып, араластырып аламыз. Енді ең соңында 1 жұмыртқа қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді бұл фаршты қойып қоямыз. Дәмдеуіштері сіңіп, панировочный сухари кішкене жұмсару керек. Оған дейін отқа табамызды қойып, көбірек май құйып, осындай 10-15 картопты тазалап, қуырып аламыз. Жақсылап барлық жағынан қып-қызыл етіп, картопымызды қуырып дайындап аламыз. Ал енді люля кебаптарымызды дайындаймыз. Алдымен осындай таяқшаларыңызды өзіңіздің табаңыздың размеріне қарап, келтіріп, қиып алыңыз. Қуырған кезде ішіне еркін сыйып тұру керек. Осылай барлық таяқшамызды дайындап алғаннан кейін 1 уыс фаршты алып, өзіңіздің көлемін өзіңіз қалауыңыз бойынша жасасаңыз болады. Және де видеода көріп тұрғандарыңыздай қолымызбен ұзыншалап, таяғымызды ішіне кіргізіп, тағы да жақсылап қысып, люля кебаптың формасын келтіреміз. Жалпы таяқшасыз жай ғана осылай котлет қылып та жасасаңыз болады, өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Дәл осылай барлық фарштан жасап дайындап аламыз. Осы рецепт бойынша менде 12 штук люля кебап шықты. Енді жаңағы картоп қуырған майымыздан 2 ожаудай майды аламыз. Қалғанына біздің барлық люля кебаптарымызды жақсылап, жан-жағынан қып-қызыл етіп, қуырып дайындап аламыз. Ал жаңағы 2 ожау майды үлкенірек ыдысқа бірден құйып алсаңыз болады. Соның ішінде біз қазір барлығын бұқтыратын боламыз. Міне үлкенірек ыдысқа мен жаңа 2 ожау майды құйып алдым. Осыған картопымызды саламыз. Осы жерде мен видеоға түсіруді ұмытып кеттім. Картоптың бетіне тұз себуді ұмытпаңыз. Және де ең үстіне барлық люля кебаптарымызды саламыз. Және де 1 кружкадан шамалы аздау су құйып, 30-35 минуттай бұқтырып аламыз. Өте баяу отта. Міне осымен біздің тағамымыз дайын болды. Дастарханға өзіңіз қалауыңыз бойынша ұсынсаңыз болады. Мен осылай картоппен люля кебаптың үстіне жасыл пияз сеуіп ұсындым. Және де осы тағамның қасына пиязды маринадтап ұсынсаңыздар да болады. Жасалу өте оңай, сіздер де дайындап көріңіздер. Картоптың езілмей, іші өте жұмсақ болады, сырты жақсы қуырылған. Люля кебаптарымызда өте дәмді. Қазір ортасын көрсетемін, толығымен жақсы піседі. Сіздер де жасап көріңіздер, видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де каналға тіркеліп қойыңыз, алдыда әртүрлі рецепттермен қуантамын. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.